Бүгінгі кеште Жеңістің 70 жылдығын тойлауға келген, әрине, Әселдің аманасы. Рахмет. Деп ойлап қалмаңдар. Әрине, Серіктің аманасы. Рахмет. Ал, құрметті ағайындар, алдарыңызда лотерея билеті дайын болса, біздің Серік пен Әсел екеуін бірге осыдан о мына мұзат тобы келатыр. Кенжебек, Сәкен. Так. Ал, құрметті ағайындар, қош келдіңіздер, қуаныштарыңыз аман болсын. Так, енді біздер былай жасайық. Қолдарыңызда билет бар ма? Билет болса, лотерея билетін біз ойнатамыз. Ешкім не істеп қалмаңыздар. Әйгерім маған көмектесіп тұр. Бірінші кіші сыйлықтардан бастайық. Соңғы главный сыйлықты асықпай ойнатамыз. Ал, Серік, Әсел, екеуін бірге таңдаңыздар. Бірінші Әсел таңдасын, бүгін қыздың тойы ғой. Астынан араластырып, араластырып. Так, ортаға билет беріңіздер. Нөмірді барлықтарыңыз алдыңыздар ғой. Ал, өзің айтып жібер, Әсел. 67. 67 бар ма? О! Рахмет. Так, 67-ні ұтып алған, міне, пысық бала екен, міне, міне, манадан кел. Міне, осы бала ұтып алды. Рахмет. Әсия ана жерде тәрелке қарап жүреді, мынау көрдің бе? Құр жүрген жоқ, бәрі ойнап жүрген кезде. Бауырым, есімің кім? Әділ. Молодец. Нешедесің? 5-те. Ана піштірілдің бе? Я. Ой, нағыз мұсылман екенсің. Папа осында ма? Я. Папа іше ме? Неше ма? Міне, бала ақылы. Смотри, не ішеді дейді ол. Шай іше ма? Қандай іше? Мынау таза папасы, папасы. Рахмет. Мынау. Ей, аға, рахмет. Мынау сізді сатпайтын балаңыз екен. Жекеменшік. Жекеменшік қой. Руың кім? Есенберіш. Болды. Болды. Нағашың болдың ғой. Болды, бәсе ұқсап тұр. Так, біздің Әділге үй иесінің атынан. Әділ көке, қош келдіңіз бүгінгі тойға енді. Ой, апа, мынау сізге. Әділ, айналайын. Төл көзін тасқа, папам фотоға түсіріп тұр. Бүйтіп қолыңды көтеріп жібер. Маған емес, анаға көтересің. Ән, папа. Мә, как кинода ғой кәдімгідей. Мен жайлап кете берші, кім Әділ. Так, келесі. Серік, Серік, Серік таңдасын. Мен жерге түскенде асықпа, Серік. Төгіп шашпа. Ал, дайындалыңыздар, шынайы болсын, әділ болсын, соңында айфон. Өзің айт, Серік. 118. 118! 118! Рахмет. Рахмет. Апа, сен бер. Шеттен тұра ғой кәдімгідей. Сол сатып алған емес па? Әділ кетіп жатыр ма? Кім болып келесіз? Достары. Кімнің достары? Ана аналар. Обедте құдалыққа неге келмедіңдер? Үш адам келді ғой. Рахмет. Ана жерден кішкентайынан баста дедім, Әйгерім бірден үлкеніне кетіп жатсың ба не? Жақсы. Мынау не? Иә. Апа, мынау көрпе. Биыл қыс қатты болады деп жатыр ғой. Осыны өзіңіз жамылып, кішкентай бүлдіршіндеріміз бар. Осыны көрпені сізге береміз. Рахмет. Рахмет. Так, енді ана машинаны дайындап қойыңыз. Әсел, кел, Әсел, өт, өзіңіз асықпай ала қойыңыз. Кел. Өзіңіз істеп алыңыз. Асықпаңыз. Ал, дайынсыздар ма? 7. Нөмір 7. Нөмір 7. 7. Рахмет. Сен есіңде таксиге жетіп жүрген адамсың ба сен? Тойға келдің ба? Рахмет. Есімің кім бар? Азамат. Ей, не үшін танысың сен? Тимурдың інісі емессің ба? Кім болып келесің? Інісі. Кімнің інісі? А, бәсе, соттасып қойған ғой осындай келіп. Сен ақ көйлек киме, бәрібір соттың бәрі сен сен деп тұр ғой. Мә, әділ болып жатыр, өзің алдың. Міне, бұйырса, Алла қаласа, азамат бауырым, осының Құдай нәсіп етіп, Алла жолында ашып, темір түрін алып алыңыз, бұйырса, саған нәсіп етсін. Сосын Кәрбатанға өзің жалдап қоясың ғой, байып кетесің. Мынау саған, аман бол. Рахмет. Ой, молодец. Келесі, азамат. Кел, өзіңіз алып. Мә, Серік деген ба, азамат анау ұтып алды ғой. Мынау рахат дейді. А, күшті кәдімгі. Ой, бауырым, қыздар. 105. Еще ойланады, асықпайды. 105. Апа! Апа! Рахмет. Кім? Ағайын болып бір қол соғып жіберейікші, біздің де бір жолымыз. Бізге де бірдеңе бұйырды ау. Міне, нешінші болып жатыр еді? Сыбырлап жатыр. Міне, ақтың ұта алмайды. Молодец. Апа, 105 шықты. Келіңіз. Сондайда әйгерім кішкентайын бере қояды ғой кәдімгі. Жақсы, ештеңе етпейді, мынау сізге 105-ке. Тағы да болады. А? Керек болса, өзіңіз алып кетіңіз ғой, жақсы. Ештеңе. Так, бір кішкентай екі сыйлық қояды, сосын главный сыйлықты береміз. Ал, сөйтейік. Кішкене бәрі алсын дегенім ғой. 58. 58! Кетті! Уа! Кетті! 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 О! А, рахмет, қош келдіңіз. Директорыңыз Меруерт апай ма? Бәсе, билерім аумайды. Меруерт апай, сіздің нелерің, мұғалімдер ма? Бәсе, сіздің неме тек, фасондарыңыз деп кетті былай. Фасондарыңыз бір. Рахмет. Шеше, Әйгерім, астындағы екі сыйлық алып келші, Әйгерім, айналайын. Ананы да әкел, ананы да әкел, мұғалімдер ғой, Әйгерім бұлар. Рахмет. Меруерт, есіміңіз кім? Эльмира апай, сіз маған ұнап қалдыңыз, кетпеңіз, тұрды. Осы, асықпа. Мә, Эльмира, асықпашы, асықпашы, Эльмира. Эльмира апай, мә, алшы, алшы. Асықпашы, Эльмира апай, кәдімгі саған. Эльмира апай, кім, ала қойшы. Асықпашы, Эльмира апай, асықпашы. Эльмира апай, Эльмира апай, асықпашы. Асықпа, ала. Кәнекей, бір қол соғып жіберейік. Кетті, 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 кетті. Уже мына жаққа бірдеңе тие бастады, байқадыңыздар ма? Бітті. Тойдың соңында қазір кетпей көшеде жүреді осылай айналып. Міне, міне, біздің команда, молодец. Енді енді кішкене 80 жылдыққа кетіп бардық, нормально. Аман болыңыздар. Так, енді главный сыйлық, главный сыйлық. Әсел. Ассалаумағалейкум. Серік екеуің ортақ бірге таңдаңдар. Екеуің қолдарыңды бірге салыңдар. Соңғы главный сыйлық. Ал, дайынсыздар ма? Шшт, рахмет. Ал, Серік, Әйгерім, асықпай айт. Бірінші нөмірді ал. Серік, Әсел, жақсы, енді біреуіңіздер ғой. Бірінші нөмір бір деген саннан басталады. Қолдарыңызды көтеріңіздер. Бір деген сандар бар ма? Бар екен, бар екен. Так, соның қасына тағы да бір бір қосылады. 11 дегендер бар ма? Кім 11? Сен ба? Так, ең соңғы сан. Әсел, сен айтшы. Қыздың дауысы жақсы шығады осындайда. Ал, 11 деген сан, ең соңғы сан кетеді. 6. 116! Ай, жеңге! Жеңге! Кетті! Кетті! Жеңге! Жеңге, главный сыйлық деген бас айналып қалды. Мен істеме, айуан, қинамашы мені. Рахмет. Міне, басында, тойдың басында менің жанына мамам айтты. Негізі, мен өзім андай үйлестіріп жібереді ғой біреулер. Құдаларының алдына әкелдіріп қояды, біреулер ана бастықтардың алдына әкелдіріп қояды. Бірақ менің Нұрлан көкем айтты, әділ өтсін деді. Екі балам шынайы суырсын, шынайы алсын деді. Міне, аққа Құдай жақ дейді. Міне, баласы мен өзі, міне. Есімің кім? Немереңіз бе? Али. Міне, көзінен жылайын деп бірінші орын алғысы келіп отыр жерде отыр еді. Міне нәтиже. Міне, Алла көріп тұр бәрін. Кел, Әли. Молодец. Бүгінгі кештің жеңімпазы Әли! Әли! Рахмет. Әли, нешедесің? 11. Еще 11 деген сан сенен шықты. Еще 11-десің да? Қызың бар ма? Жоқ. А, мына саған өзің алып кет. Молодец. О. Wanna say is that they are really